Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Ақорда резиденциясында бірқатар шет мемлекеттің жаңадан тағайындалған төтенше және өкілетті елшілерінің Қазақстан президентіне сенім грамоталарын тапсыру рәсімі өтті. Мемлекет басшысына Беларусь республикасының елшісі Павел Утюпин, Финляндия республикасының елшісі Сойли Макелайнен Буханист, Австрия республикасының елшісі Вилли Кемпель, Мажарстан елшісі Михаил Матяш Галашафай сенім грамоталарын тапсырды. Қасым-Жомарт Тоқаев шетелдің дипломатиялық миссиясы басшыларымен әңгімелесу барысында аталған төрт мемлекеттің барлығымен Қазақстанның қарым-қатынасы жақсы және түрлі салалардағы ықпалдастық деңгейі жоғары екенін атап өтті. Осыған байланысты президент мемлекеттер арасындағы тиімді ынтымақтастықтың одан әрі дами беретініне сенім білдірді. Сіздер Еуропаның төрт мемлекетінің өкілісіздер. Еліміздің сыртқы саяси тұжырымдамасында Еуропа мен арадағы қарым-қатынастарға ерекше мән берілді. Еуропа Қазақстанда саяси экономикалық ынтымақтастық және инвестиция тарту ісі бойынша маңызды рөл атқарады. Ынтымақтастығымыз одан әрі жалғаса береді деп ойлаймын. Қазақстан мен сіздердің елдеріңіз арасындағы ықпалдастыққа қосымша серпін беруіміз қажет. Өзара түсіністікті нығайту үшін еліміздің үкіметіне де, өздеріңіздің үкіметтеріңізге де көмектесесіздер деп үміттенемін. Қазіргі уақытта бұл аса маңызды. Көптеген мемлекеттердің арасында осындай өзара түсіністіктің жоқтығы халықаралық қатынастардың шиеленісуіне алып келеді. Мәселенің мәні осында. Алматыда тағы бір аурухананың құрылысы аяқталды. Шаһардың батыс бөлігінде бой көтерген балалар клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасын бүгін қала әкімі Бақытжан Сағынтаев арнайы барып көріп қайтты. Госпиталь озық үлгідегі стандарттарға сай, әрі барлық заманауи құрылғылармен жабдықталған. Жаңа ғимарат 300 төсек орынға шақталған. Толығырақ Назген Еркін жалғастырсын. Теректі ықшамауданнан орын тепкен қалалық балалар клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасының жаңа филиалы небәрі 2 айдың ішінде тұрғызылған. Бүгін құрылысы аяқталған нысанмен қала әкімі Бақытжан Сағынтаев арнайы барып танысты. Қала басшысына аурухананың мүмкіндіктері мен жаңа құрылғылары көрсетіліп, пациенттерді қабылдауға дайындық барысы пысықталды. Қала әкімі құрылысшылардың арқасында жарты жылда 3 аурухананың салынғанын атап өтті. Жаңа заманауи жағдайда соғылған ауруханаларды дайындау, медициналық құрал-жабдықпен қамтамасыз ету, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, дәрігерлердің деңгейін көтеру, білімділігін арттыру олардың барлық жұмыс біздің халқымызды аман-есен ұстап қалуға бағытталған. Сол себептен еңбектеріңізге рахмет. Модульдік аурухана 300 төсек орынға арналған, 5,5 гектардай аумақты алып жатқан ғимаратта 8 бөлімше орналасқан. Оның ішінде палаталары боксталған 2, жартылай боксталған 6 блок бар. Аурухана ақылды госпиталь жүйесі бойынша жабдықталған. Мәселен, реанимациялық палатада жатқан науқастың хал жағдайын мынадай монитор арқылы бақылап отыруға болады. Одан бөлек, әрбір палатада медициналық қызметкерлермен тікелей байланысқа шығу үшін мынадай арнайы құрылғылар орнатылған. Барлық палата арнайы оттек аппараттармен жасақталған, ал реанимация бөлімшесінде медициналық газдың 3 түрі қондырылған. Әр бөлме түрлі инфекциядан тазартылып, желдендіріліп отыратын жүйеге қосылған. Также в больнице предусмотрены все системы. Ауруханада барлық зарарсыздандыру жүйелері қарастырылған. Демек, ауруханадан шығатын барлық лас су алдымен хлордан өтіп, тұндырылып барып қана қалалық желіге өтеді. Сондай-ақ, аурухана аумағында медициналық қалдықтарда залалсыздандыру ғимараты бар. Онда арнайы шреддер қарастырылған. Қалдықтардың барлығы ұсақталып, залалсыздандырылып, Б класынан А класына ауыстырылады. Науқастарды қабылдау барысы да бір жүйелендірілген. Әрбір жаңадан түскен пациент сыртқы бокстар арқылы бөлек енгізіледі. Осы жерге 4 ауданның балалары жеткізілетін болады инфекциялық патологиямен. Ол Әуезов, Алатау, Жетісу және Наурызбай ауданы. Бұл больницада 320 қызметкер жұмыс істейтін болады. Оның бәрі қазір біздің балалар жұқпалы ауруханасында стажировка өтіп, осы жерге жұмысқа дайындық жасап жатырмыз. 32 стационар. Біз 7000 төсек орнына шақталған 32 стационар дайындақ қойдық. Бұл стационарларды 3 эшелонға бөлдік. Бүгінгі ашылған клиника 1-ші эшелонға кіреді. Демек, 1-ші эшелонға дайындығы жоғары, өз арсеналында толыққанды жабдықталған реанимациялық бөлімшелері бар стационарлар кіреді. Соңғы 2 айдың ішінде біз 1-ші эшелонға кіретін 1000-нан астам төсек орнын аштық. Бұл өте маңызды, өйткені аса ауыр жағдайда түсетін науқастарда осындай клиникаларға
жатқызамыз. Сонымен қатар түрлі медициналық сараптамалар жасайтын зертхана да бар. Онда коронавирус инфекциясын анықтауға да болады. Жаңа нысан пациенттердің ғана емес, дәрігерлердің ыңғайы мен денсаулығы үшін барынша оңтайландырылған. Назген Еркін, Ялкунжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы. Ақтөбе, Жамбыл, Қарағанды, Түркістан облыстарында және Шымкент қаласында құс тұмауынан құстың қырылу жағдайы тоқтады. Бұл туралы еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі ветеринарлық бақылау және қадағалау департаментінің басшысының міндетін атқарушы Тұрсын Қабдолданов мәлімдеді. Оның сөзінше тәулік бойынша көрсеткіштер құс өлімі қарқынының төмендігінің көрсеткен. Сонымен қатар солтүстік Қазақстан облысы, Павлодар және Қостанай облыстарында да бұл көрсеткіш азайған. Алайда сенаторлар індеттің өршу себептерін жан-жақты тексеру керек деп отыр. Толығырақ Асылбек Тойбектің материалында. Жақында солтүстік Қазақстан облысының Якыр ауылындағы құс фабрикасында 520 мыңнан астам құс өлтірілген деген ақпарат тараған болатын. Ветеринарлық бақылау және қадағалау департаменті басшысының міндетін атқарушы Тұрсын Қабдолдановтың айтуынша, тексеріс кезінде онда 256 мың құс ауаның жетіспеушілігінен тұншығып өлген анықталған. Жалпы елдегі екі фабриканы тексеру барысында біраз былықтың бет ашылған. Ондай фабрика 61 фабриканың ішінде бізде қазіргі жағдай екі фабрикада ғана тексеріліп отыр. Осы екеуін тексеруге барғанда ветеринарлық талаптардың орындалмағандығы көрініп тұр. Анау азық-түлік дайындайтын бөлімшелерінің барлығының төбесі ашық. Оның ішінде жабайы құстар жүр. Оның бер жағында осы мекемелердегі ветеринарлық маманның да қолында диплом жоқ. Ветврач маман емес. Сонда құс өсіруші болып істеген маман ветврач есебінде керек болатын болса құжаттар беріп отырған. Сонымен қатар бүгін сенатор Дүйсенғазы Мусин Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Маминге жолдаған депутаттық сауалында құс тұмауының өршу себептеріне тиісті ветеринарлық іс-шаралардың орындалуына жан-жақты тексеру жүргізу қажеттігін ұсынды. Депутат ауыл шаруашылығы министрлігінің соңғы мәліметтерінде Қазақстанның 117 елді мекенінде аталған індеттен 580 мыңға жуық бас әртүрлі құстар қырылып қалғанын жеткізді. Бұл ретте мемлекеттік органдардың қамсыздығы мен құс өсірушілердің жауапсыздығы мәселені ушықтырып жібергенін сынғалды. Мұндай келеңсіз жағдайлар еліміздегі құс шаруашылығы саласының дамуына кері әсерін тигізу қаупінің өте жоғары екенін көрсетеді. Статистикалық деректердің жүйесіздігі, кей құс өсірушілердің жауапсыздығы, жауапты мемлекеттік органдардың қамсыз болуы, яғни дер кезінде індеттің алдын алу шараларын жүргізуге қатысты жұмыстарда біршама сұрақтарды туындатып отыр. Елімізде құс етінің 45% импортталатынын ескерсек, ендігі кезекте құс тұмауы салдарынан бұл көрсеткіштің өсуі және де отандық өнімдер бағасының қымбаттауы да әбден мүмкін. Сонымен ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше Қазақстанда қырылған 588 мың құстың 329 мыңы құс тұмауынан өлген. Бүгінде еліміздің 6 облысы 25 аудандағы 48 елді мекенінде карантин енгізілгенін атап өтейік. Бұл өңірлерде жоғары патогенді құс тұмауы расталған. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы. Ведомствоаралық комиссия 2020 жылдың 5 қазанынан бастап коронавирус пандемиясына байланысты Қазақстанда енгізілетін жаңа шектеулер туралы шешімдерді қабылдады. Бұл туралы бүгін денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мәлімдеді. Оның сөзінше, басқа елдермен арадағы әуе рейстерін қайта жаңғырту тоқтатылады. Әуе қатынастары қалпына келтірілген елдермен арадағы рейстің саны арттырылмайды. Түркияға қатынайтын әуе рейстер саны азаяды. Екінші санаттағы елдерден келетін адамдар үшін термометриядан өтуді, сауалнама толтыруды, сондай-ақ қолында мерзімі 3 күннен аспаған COVID-19-дың бар жоғын растайтын анықтама қағаздың болуы міндеттеледі. Ал мұндай анықтамасы жоқ жолаушыларда карантинге орналастыру үшін 2 күнге ауруханаға жатқызылады. Яғни ПТР-тестінің нәтижесі шыққанша оқшауланады. Ал оның нәтижесі расталған адамдар инфекциялық ауруханаға ауыстырылады. Ауру анықталмаған адамдар тұрғылықты жері бойынша учаскелік дәрігердің бақылауына алынады. Осындай талаптар Республикалық экономикалық одақ елдері мен Өзбекстанның автожолдарындағы өткізу пункттеріндегі мемлекеттік шекарадан өтетін адамдарға да қатысты болмақ.
Коронавирусқа қатысты елдегі жағдайға тоқтала кетейік. Соңғы тәулікте 179 адам өкпе қабынуын жұқтырып, індеттен 2 науқас көз жұмды. Жалпы пандемия басталғалы елде 107979 адам қауіпті вирусқа шалдығып, 1734 науқас отандасымыз індеттің құрбаны болды. Ал коронавирустан жазылып шыққандар саны 103 мыңға жуықтады. Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында 28 мыңға жуық адам дерттен құла таза айыққан. Назарларыңызда жаңалықтар, хабарымызды жалғастырамыз. Нұр-Сұлтан қаласында Қазақстандағы ең үлкен студенттік жатақхана салынады. Бүгін Елордада Еуразия ұлттық университетінің 2360 төсек орынға арналған ауқымды студенттік үй кешенінің іргетасын салтанатты түрде қалау рәсімі өтті. Құрылыс Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың президенттің 5 әлеуметтік бастамасы үндеуіндегі міндеттерді іске асыру шеңберінде жеке инвестициялар есебінен жүзеге аспақ. Бұл студенттерге жатақханаларда орын жетіспеушілігі мәселесін толығымен шешеттейді, оқу орынның ректоры Ерлан Сыдықов. Өкінішке орай бүкіл Қазақстан бойынша қажеттілік өте көп. Себебі студенттердің саны көбейіп келе жатыр жылдан жылға. Онан кейін бұл келешек жастар қазір кезде сабақ оқып жатқан кездерде университеттерде бұл мәселені түгелдей шешуіміз керек. Онсыз болмайды. Өйткені жастарымыз жатар орныз деп тентіреп кететін болса, қайдағы жерлерде тұрып жататын болса, ол қандай қолда, қандай қоғам, қандай ортаға түсетіні де белгісіз. Сондықтан да бұл уақытылы берілген тапсырма және де бұл тиімді уақытылы орындалып жатқанына да мен қуанамын. Биыл Алматы аумағында пандемия кезеңіне қарамастан 1100 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5%-ға артық. Ол 8500-ден астам көп салалы тұрғын үй, 1200-ден көп жеке тұрғын үй кешені және 3000 шаршы метр жатақхана құрылысы. Ауқымды жұмыстар шетсіз қала жобасы аясында жасалып жатыр, ал аудандарда жобаның іске асырылу барысы қандай? Әріптесім Ұлағат Арғын айтып берсін. Бұған дейін Наурызбай ауданының тау жол ықшам аудан тұрғындары үшін ауызсу біраз жылдан бері шешілмей келе жатқан мәселе. Шетсіз қала жобасы аясында бұл жұмыс бірден қолға алынды. Қазір ұзындығы 3 шақырым болатын кәріз құбыры мен су жүйелері салынуда. Аудан әкімдігі мұндағы құрылыс жұмыстары біте салысымен тұрғындар судан тапшылық көрмейді деп отыр. Су құбырлары мен кәріз жүйелерін ауыстыру жұмыстары Наурызбай ауданындағы 7 ықшам ауданында дәл осылай қарқынды жалғасып жатыр. Біз тұрған тау жолы ықшам ауданындағы жүргізіліп жатқан құбырлардың ұзындығы 3 шақырымды құрайды. Мұндай ауқымды жұмыс келер жылдың соңына дейін жалғасады деп жоспарланған. Бұрын бізде 150-лік болса, диаметрі қазір 530-лық диаметрлік көлемін үлкейтіп, көлемін судың көлемін көбейтіп отыр. Қазір уже халқымыз ұйымдастырған осыны басшыларға көп рахмет. Біраз қазір 90%-ден салып қойды тұрбаның. Енді келесі жылы құда қыласа су берсе біз сумен, ауыз сумен бәріне жетеді деп ойлаймын. Бұдан бөлек аудан көшелерін жарықтандыру жұмыстары да белсенді жүргізілуде. Қазір 97 көшеге бағандар орнатылып, электр жүйелері жүргізіліп жатыр. Ол үшін 2 жұмыс тобы мен 4 арнайы техника жұмылдырылған. Биыл қараша айының соңына дейін 312 көшеге жарық орнатылмақ. Қаланың ішінен осына көшіп келгенімізге 14 жылдай болды. Ол кезде менде жарық та жоқ еді, қараңғы еді, көшеміз де жаман еді. Бірақ мына Наурызбай аудан болғалы өте керемет, прямо ризамыз. Мына Бекишеваның жолында жарық көп. Кешке аллеяға шығамыз, жүреміз, жаз бойы жүріп шықтық. Қазір біздің көшеге Гауһарға қойып отыр. Көп рахмет айтамыз. Наурызбай ауданында шетсіз қала жобасы аясында алдағы жылы да жоспар ауқымды. Ол үшін республикалық бюджеттен қаржы да қарастырылған. Одан бөлек Ақсай және Қарғалық өзендерінің басына су тораптары салынады, сүзгілер салынады. Қарғалық шамауданның құрылысы басталды. Ақсай өзенінің және де Таусамалы, Қарағайлы ықшам аудандары мемлекеттік сараптама өтуде жоспарымыз. Ол да аталған жұмыстар келесі жылға жұмыстар басталуға толық жүргізілетін болады. Былтыр шетсіз қала жобасы аясында қаладағы 23 шағын ауданның су жүйесін ауыстыру жұмыстары басталды. Одан бөлек биылғы жылдың наурыз айынан бастап 7 ықшам ауданның кәріз жүйелері қайта салынып жатыр. Құрылыс жұмыстары пандемия кезеңінде де санитарлық талаптарды сақтай отырып тоқтатылған жоқ.
Ұлағат Арғын, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы. Алматыда Әуезов көшесі ұзарып, нәтижесінде қос үйдің тұрғындары ойын алаңынсыз қалудан қорқады. Алаңдаған дүйім ел қала әкімі Бақытжан Сағынтаев қатысқан Акимат Лайф бағдарламасында сұрақ қойды. Сөздерінше құрылыс басталса, балалардың алаңы сүріліп кету қаупі бар. Бастысы, кейін басқасы орнатылама деп сұрады тұрғын. Өйткені жақын маңда бір уақыт демалып, балаларын қыдыртатын жер жоқ. От лица жильцов домов 206А, 206Б и 208 по проспекту Райымбека. Это Алмалинский район. Обращаемся к вам с вопросом. Улицу Авойзова вот сейчас пробивают ниже улицы Гоголя до проспекта Райымбека. Неужели эта дорога пройдет между нашими домами и дети останутся без площадки? Сейчас подрядная организация должна приступить, но давайте мы посмотрим, если на самом деле там будет как бы, убрана детская площадка, но мы найдем место, где хорошую детскую площадку установить, оформить. Бүгін аудан тұрғындарына қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасының мамандары жағдайды түсіндірді. Айтуларынша, халықты ойын алаңынсыз қалдырмайды. Барлығына қолжетімді орын таңдалып, алаң сонда көшіріледі екен. Алматы қаласын дамытатын бас жоспарға сәйкес, Әуезов көшесін ұзарту көзделген. Ол Гоголь көшесінен басталып, Райымбек даңғылына дейін созылады. Бүгінгі таңда мобильдік басқармасы құрылыс компанияларының бірімен жоба жасады. Әуезов көшесі Райымбек даңғылымен байланыс 206А және 206Б үйлер арасында өтеді. Ол орталықта ойын алаңы тұр. Алаң бұзылып, басқа жерге орнатылады. Алматыда карантин режимі жеңілдетілгенмен 8000-нан аса кәсіпкер қызметтеріне кірісе алмай отыр. Өйткені олар әлі рұқсат етілмеген кинотеатр, боулинг, бильярд, караоке және банкет залдарында жұмыс істейтіндер. Сондай-ақ бүгінде осы саладағы 50000 адам жұмыссыз қалды. Осылай деген кәсіпкерлер палатасының директоры Нариман Әбілшайықов әріптестерінің жайын айтты. Бүгін қала әкімінің орынбасары Мақсат Қиқымов Алматыдағы кәсіпкерлердің басын қосып, жай күйін тыңдады. Қиын жағдайға қарамастан, қала әкімдігі қолдан келгенше бизнесмендерді қолдауға тырысады. Динамиканың төмен көрсеткішіне қарамастан, Алматыда дағдарысқа қарсы экономиканы қалыпқа келтіретін барлық шара қолданып жатыр. Егер былай қараса, бизнесті қолдау және мемлекеттік және аумақтық бағдарламаларды жүзеге асыру мақсатында қаржыландыру 3 есе артты. Бүгінде сома 34 миллиард теңгені құрады. Біз Алматыдағы кәсіпкерлер арасында сауалнама жүргіздік. Оған қатысқан 12371 15% респондент бизнесінің жабылып, жұмыскерлерінің қысқаратынын айтқан. Мәселен, төтенше жағдайға дейін компанияларда 340000 жұмыс болса, оның 51000-ы қысқарған және 56000-ы ақы төленбейтін еңбек демалысына жіберілген. Келесі жылдан бастап микроқаржыландыру ұйымдары лицензиямен ғана жұмыс істейтін болады. Бұл талап осы нарықтағы алаяқтықты төмендету үшін енгізілмек. Бұл туралы Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі төрайымының орынбасары Нұрлан Әбдірахманов хабарлады. Биыл аталған агенттік 1348 банктік емес ұйымды тексеріп, оның 144-іне айыппұл салынған. Сонымен қатар Нұрлан Әбдірахманов карантин кезінде табыссыз қалған шағын және орта бизнес өкілдеріне қолдау арта түсетінін мәлімдеді. Президент тапсырмасы бойынша екінші деңгейлі банктер бизнесті несиелендіруге бет бұрмақ. Бұл ретте банктердің жеке капиталына қатысты талаптар жеңілдетіледі. Осылайша банктердің бизнесті несиелендіруге ынталандырмақ. Бірінші шілдедегі жағдай бойынша екінші деңгейдегі банктерде шамамен 30000 шағын және орта бизнес субъектісінің 3,9 триллион теңге сомадағы кредиттері бар екені анықталды. Оның ішінде 11000 шағын және орта бизнес субъектісі кәсіпкерлікті қолдаудың мемлекеттік бағдарламасы аясында жеңілдетілген несиелер алған. Агенттік ұлттық экономика министрлігі және Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасымен бірлесіп субсидиялау тетігін әзірлет, табысыз қалған кәсіп иелерінің тізімін анықтады. Жақын арада үкімет аталмыш бағдарламаны ұсынатын болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін халықаралық қарттар күні. Қашанда ақсақалға төрінен орын беріп, үлкенін ардақтаған халықпыз. Олар шаңырақтың шаттығын сақтап, бірлігін бекем ететін ақылшысы. Бүгінде алматылық қарттар белсенді өмір сүреді. Бос уақытында спортпен шұғылданып, денсаулықтарына көңіл бөледі. Сондай-ақ қалада қарияларға арналған бірнеше орталықтар жұмыс істеп жатыр.
Алатау ауданының зейнеткерлері бүгін таң ала көйімнен тұрып Алматы-арена алаңына жиналды. Бірі қолына скандинавтық жүрегерін алған таяқшасын ұстаса, енді бірі таңғы жаттығу жасауға дайындалып келген. Олар мұндай пайдалы істі дәстүрге айналдырыпты. Өте тамаша өтті, керемет, осындай марафондар жиі болып тұрса екен. Біз үлкен кісілерге, пенсионерге қандай керемет жақсы болар еді. Бүгінгі мына халықаралық қарттар күні мен барлық қазақстандықтарды, оның ішінде Алматы қаласының қарттарын шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарына тек қана денсаулық, ұзақ өмір, жақсылық, шаттық тілеймін. Бүгінде қала аумағында 230 мыңға жуық қария бар. Жыл басынан бері 25 мың зейнеткер әлеуметтік көмекпен қамтылды. 1000 зейнеткерге шипажайға жолдама берілді. Қазір қала аумағында қарттардың бос уақытын тиімді өткізу мақсатында 9 белсенді өмір сүру орталығы жұмыс істейді. Бізде өзіде 8 қызмет түрі көрсетіледі. Әлеуметтік, психологиялық, әлеуметтік, құқықтық, әлеуметтік, экономикалық, әлеуметтік, педагогикалық, әлеуметтік, тұрмыстық қызметтің түрлері көрсетіледі. Карантин режимі жұмсатылған уақытта біз 65 жасқа дейінгі зейнеткерлерге офлайн режимде өтіп жатырмыз. Ал 65-тен жоғарыларға онлайн режимде сол қалпында қалып онлайнмен қазір бүкіл іс-шараларымыз өткізіліп отыр. Қарттар күнін мерекелеу Әуезов ауданында да жалғасты. Замандастар мұнда би билеп, ән шырқап, арнайы жайылған дастарханнан дәм татты. Жиын барысында олар санитарлық талаптарды да сақтауды ұмытқан жоқ. Осы 30 күн айлық іс-шарасында бірнеше осы зейнеткерлерге арналған іс-шара өтеді. Оның ішінде компьютерлік оқу бар, басқа әлгі экскурсиялық орындарға жүру жоспарда бар. Сондай ақ мереке қарсаңында алматылық қариялар скандинавтық жаяу жүруден жарысты. Бұл жаттығу түрін олар бұрыннан меңгерген. Жеңіл спортпен айналысу кезінде таяқшаны екі қолға тірек етіп, сол арқылы таулы аймақтарда кедергілерден оңай өтуге машықтанады. Олар гимнастиканың егде адамдар үшін пайдасы көп екенін айтады. Жаттығудың арқасында денсаулығымыз өте жақсы болып қалды. Беліміз ауырмайтын болды, тіземіз қақсамайтын болды. Біраз жаттығулар жасап, өте өзімізге жақсы нәрселерді алып жатырмыз. Қарияларымызға арналған марафон ауқымды түрде бір айға дейін жалғасады. Қазыналы қарттарымызға көрсетілетін құрмет мұнымен шектеліп қалмайды. Қарт адамға деген ықылас жыл сайын артып, мемлекет тарапынан оларға көрсетілетін көмектің көлемі де ұлғайып келеді. Ұлағат Арғын, Сағынғали Нұрғали, Алматы телеарнасы. Халықаралық қарттар күні қалалық белсенді ұзақ өмір орталықтарында да аталып өтті. Көпті көріп, ұзақ жасаудың сыры белсенді қозғалыс. Бұл осы орталыққа келетін зейнеткерлердің басты қағидасы. Мұнда егде жастағы жандар өз замандастарымен бас қосып, түрлі спорт, би және қолөнер түрлерімен айналысады. Жергілікті қарттардың өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған мекеменің келушілер үшін әрдайым есігі ашық. Орталықтың бір күндік өмірімен әріптесім Сымбат Ноғай танысып қайтты. Бостандық ауданындағы белсенді ұзақ өмір орталығына мыңнан аса зейнеткер келіп жүр. Мекемеге тіркелген кез келген қарт кісі мұнда 20 қызмет түрін тегін ала алады. Алайда қазір карантиндік шектеулерге байланысты сабақтардың барлығы онлайн форматта өтуде. Имеются тренеры, хорошо подготовленные. Біздің орталықта жоғары деңгейде дайындықтан өткен жаттықтырушылар жұмыс істейді. Олардың құрамында 5 ғылым кандидаты мен 1 спорт шебері жұмыс істейді. Биыл ашылсақта мұнда келетін зейнеткерлердің саны көп. Оларға бұл орын қатты ұнайды. Орталықта зейнеткерлер үшін айкүне, йога, заманауи және классикалық би түрлері мен вокал сабақтары қарастырылған. Сондай-ақ мекеме мүшелері ағылшын тілін меңгеріп, тіпті компьютерлік сауатын аша алады. Онымен қоса орталықта психолог және реатор мамандары жұмыс істейді. Туан деген жаттығу жасап жатырмыз. Дәл қазір біз айкүне атты жаттығу түрімен айналысудамыз. Қазақ гимнастикасы аталып кеткен технология омыртқа және буын ауруларын емдеуге үлкен септігін тигізеді екен. Бұл жаттығу түрі орталыққа келетін зейнеткерлер арасында үлкен танымалдыққа ие. Айсұлу Әбішева орталық ашылғалы бері гимнастикалық жаттығуларды жанына серік етіп келеді. Алғашында 67 жастағы әжейдің денсаулығы жиі сыр берсе, қазір күрделі жаттығуларды еш қиындықсыз жасайды. Тіпті дәрі-дәрмек қабылдауды да қойған. Қоғамнан жеке қалдым деген ойдан арылу үшін біз орталыққа жиналамыз. Бұл жерде бізге қамқорлық жасап, не айкүне, скандинавский ходьба, йога, сурет салу,
әрбір өзінің не қалаумен жұмыс істеуге, ортаға икемденуге, жаңа ұзақ уайымсыз қайғысыз өмір сүруге үйретіп атыр. Сондай-ақ осындай жиын орталықтың Наурызбай ауданындағы филиалында да өтті. Мерекелік шарада зейнеткерлердің бірі ән шырқаса, мың бұралған бишілер өнерлерін паш етті. Осыдан бір жыл бұрынған ашылған орталыққа қазір 2,5 мыңнан аса зейнеткер барады екен. Сымбат Ноғай, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Қала әкімінің орынбасары Мақсат Қиқымов Алматының құрметті ардагерлерін қабылдады. Бүгінгі мерекемен құттықтап, ел даму үшін атқарған дамылсыз қызметтер үшін алғыс айтты. Жыл басынан бері қарттарды әлеуметтік төлеммен қамтамасыз ету мақсатында жергілікті бюджеттен 2 миллиард 700 миллион теңге бөлінді. Нәтижесінде 25 мың зейнеткер төлем ақалды. Бүгінгі күні зейнеткерлер қоғамдық көлікте 50% жеңілдікпен жүрсе, 75 жастан асқан қариялар тегін жүреді. Мемлекет тарапынан оларға көрсетілетін көмектің көлемі жыл сайын көбейіп келеді. Бүгінгі қарттар күні жайдан жай белгіленген жоқ. Қала әкімдігінің қолдауымен бұл мереке қазір бір күн ғана аталып өтпейді. Қарияларымыздың құрметіне 30 күн бойына іс-шаралар өтеді. Бұл олардың салауатты өмір сүруін қалыптастыруға үлкен көмек. Іс-шаралардың алда бүгін әр ауданда басталып кетті. Дастарханның басында сол ақ баста біздің ақсақалдар отырса, мен ойлап отырмын, әрбір жанұяның соның көркі қарияларды көтеріп, біз әр қарай сол мейтім ғой, сол демеушілікпен жұмыс істеуге әр дайым біз дайынбыз. Бәрдеріңізді қазақстандықтар, үлкен адамдар, бәрдеріңізді как осы мейрамбен құттықтап, осы жанұяларыңызда сол балаларыңыздың, немерелеріңіздің, шөберелеріңіздің мейтім рахатына тоймай, осылай арамызда жүре беріңіздер. Алатау дәстүрлі өнер театрының ұжымы мен Сәуле Жампейісова сынды халыққа танымал өнерпаздар қарияларға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Халықаралық қарттар күніне орай өткен мерекелік концерт Алматы қалалық мультимедиалық дәстүрлі музыка орталығында ұйымдастырылды. Қошеметке бөленген қариялар да алғыс жаудырып, ризашылығын білдірді. Пандемиялық жағдайға қарамастан бізде өзіміздің орталықта ата-апаларымыз шақырып, солардың рухтарын көтеріп, әнмен жырмен кішкентай болса көңілдеріне қуаныш сыйлауды мақсат деп санадық. Бүгінгі іс-шара өте ұнады, орынды. Қазіргі бар замандастарыммен бірге осы сіздер іс-шараларыңызға келгеніме өте қуаныштымын. Бүгін әйгілі композитор Нұрғиса Тілендиевтің музейінде жаңа экспозиция ашылды. Ұлы күйшінің 95 жылдығына орай ұйымдастырылған іс-шараға қазақ зиялылары мен қала тұрғындары қатысып, халық әртісінің 3000-нан аса мұраларымен танысты. Толығырақ әріптесім Аяулым Көлжігіт толығырақ тарқатады. Биыл қазақтың әйгілі композиторы, дирижер Нұрғиса Тілендиевтің туғанына 95 жыл толды. Осыған орай бүгін шаһарда ұлы тұлғаның мемориалды музейінде жаңа экспозиция жасалып, мерекелік іс-шараға қоғам зиялылары мен дәулескер күйшінің жақындары қатысты. Сондай-ақ қала әкімдігі мұражайға жаңа домбыра тарту етіп, отырар саз оркестрі Нұрғиса әуендерімен Алматы аспанын әуелетті. Мерекелік қойылымнан кейін қонақтар композитордың жаңа мұраларымен танысты. Экспонаттардың ішінде күйші Мәскеуде тіктіріп, дирижерлік еткенде киген костюмі, 3 домбырасы, 500-ден аса туындыларымен қолжазбалары, сондай-ақ Дінмұхамед Қонаев пен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен шай ішкен ыдыстары қойылған. Осылай 30 жыл отасқан жары Нұрғиса Тілендиевтен қалған қазынаны халық мұрасына айналдырыпты. 16 жыл күтіп отырдым. Барлық аспаптарына бәрін күтіп, шаң жұтпай көзімнің қарашығындай қарап отырдым. Нұрағадан кейін енді мына осы квартира мұражай болу керек, өзі айтып кетіп еді деп. Сол 2014-те мұражайға алды. Өте қуаныштымын. Оның барлығы халық үшін әрине. Сондай-ақ музыка өнерінде өшпесіз қалдырған сазгер 1943 жылдары 2-ші дүниежүзілік соғысқа қатысып, Бауыржан Момышұлы секілді тұлғалармен бірге айқасқан. Мұражайда композитордың батырлық үшін берілген медальдары мен майдандас достарына арнаған туындылары да бар. Сондай-ақ күйші Қыз Жібек, Менің атым Қожа секілді кинотуындылары мен Қарлығаштың құйрығы неге айыр мультфильмдеріне де әуен жазған. Атадан қалған дәстүрді сақтап, қазақ руханиятын дамытқан ұстаздарын шәкірттері ыстық ықыласпен еске алды. Нұғысы жаңағы мұна жұмысқа деген өте адалдығы, тазалығы. Бір шығарманы жасау үшін ол кісі терлеп деп, бір жет жұмыс терлеп жасайды. Ері жорлығы, оның
есту қабілетін оны сөзбен айту жеткізу емес. Оркестрді жүз адам болса, жүз адамның бәрін қалай ойнаған естіп отырады. Бүгісінің тағдыры да, несі де, өмірі де, бәрі де күрделі. Соғысқа да қасқан, бәрінде жетімдікті көрді, аша жылтты көрді, бірақ шығы талант, ол кісіге талант Құдай аямай төкпей берген. Телеге теңіз танып, ұлттық нақышты жоғалтпай, соны үлкен деңгейде көрсете білді. Ал 5 жыл бұрын ашылған мұражай қазір толық жөндеуден өтіп, келушілерге есігін айғара ашқан. Тіпті жаңа технологиялармен жабдықталыпты. Ол жерден қонақтар біртуар таланттың өмірі жайлы ақпар ала алады. Негізгі саны 3214 экспонат бар. Қазір соның қор сақтауында жартысы тұр, бірақ экспозициялары үнемі өзгеріп, әр іс-шара өткен сайын жасалып тұрады. Қазақтың маңдайына біткен ұлы күйшісі 1982 жылы ұлттық аспаптардың сүйемелдеуімен композицияларды орындайтын отырар сазы оркестрінде құрған. Сонымен қатар ол Мұқағали Мақатаев, Мұхтар Әуезов, Шәкен Айманов, Абай секілді ұлы тұлғалардың шығармаларына әуендер жазған сал серлік дәстүрдің соңғы тұяғы еді. Ал адамдар күліп бастап өмірін кетерін жолай да алмай қалады. Жүректі тебіренткен бұл туындының композициясы Нұрғиса Тілендеев дәл осы аспапта дүниеге келген. 1979 жылы сатып алынған бұл рояльде ұлы күйшінің «Саржайлау өз елім», «Есіңе мені алғайсың куә бол» секілді халқа кеңінен танымал шығармалары да жазылған. Қазақ музыкасының биік шыңына айналған бұл әндер еліміздің мәңгіге мұрасы болып қала бермек. Аяулым көлжігіт Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмәм. Ақпараттық сағат әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Дина Жанабекова. Дина, мархабат.